Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Barchanızga hayırlı taŋ deyimiz. Rahmet. Hayırlı taŋ. Assalamu alaikum. Ortaya geliyoruz. Şimdi bizim körmündürge deyin jaŋa aptan başı. Kündörüŋüz sätte ötsün dep tileyimiz. Ya, maksat mırza, bizim maksat dep bağdarlamanın atawın osınday. Sizin isiminizbe baylanıstı şıgar dep körmen oylawım mümkün. Bir jaŋdan iki mağına beret bu. Bizim maksat, ya? Biz maksat dedim de xabarga çıktı o degen sekilde. Ekinci endi aydılar dünyanın barlığı. Qorta kelgende bizim maksat ne deysin qo? Soğun kep tirelet. Eki oy. Endi oyladık biz soşun Ресейдин бағдарламасын көресің. Бәрі оңай ғой олар татып қой. Привет, Андрей, Баланбай, Баланбай. Время Баланбай деп қоя салады. Біз бәрін қиындат. Бізге кішкене пафос көп. Бірін ақиқат алаңға бірдеңе айтайық. Күшені ойдатыңыз ба? Сонда біздің мақсат бір жағынан жеңіл сияқты құлаққа. Идея сіздікі ма? Шыныңызды айтып. Ал, идея өзімдікі. Мен бірақ басшылық қолда дейді ол, рахмет. Менде де ой бар. Құдай берген, Құдай берген деп бағдарлама ашу болашақта. Құдай берген, Құдай берген. Иә. Бәрімізді Құдай берген. Иә, енді аға, біз көп сараптамалық, иә, саяси жобалар отандық телевизияда түрлі арналарда шығып жатыр. Өзіңізде бірнеше тізгіндедіңіз оған дейін. Бұл жобаңыз несімен ерекшеленеді? Енді бұйырса мен бүгін кешкі сағат 7-де көрерменге жол тартады. Енді бұл қоғамдық саяси әлеуметтік ток-шоу дебат форматында болғаннан кейін енді бір айтарлықтай сондай бір керемет өзгешелік болады деуге де болмайтын шығар. Ол Американал, Еуропа, Ресей, ол бізге ондай бағдарламалар бір-біріне ұқсас болып келеді. Енді қазан қай кезінде тасиды ол, қақпақ жауып кезінде, иә? Кез келген адам өзінің мұң мұқтажын ол радиодан есте алмаса, телеарнадан көре алмаса, депутаттар шырпыр болып парламент төрінде айтпасын естиді, ол амалсыз көшеге шығады. Сондықтан қоғамда бүкіл мұндай мәселелер алаңда эфирде ашық айтылу керек деп ойлаймыз. Сондықтан осы бір үдеден шығуға тырысамыз. Отырып алып фейсбукта пост жаза берген ештеңе өзгермейді. Сол адам студияға кел, мына жақта отырған екінші тарап кел, мемлекет бір-біріне жақсы бір сол жерде талқылар, айтысар, тартысар, ұсыныс айтар. Сондай бір енді алаң ұсынуға тырысамыз. Иә, біз құрметті көрермен айта өтейік, жұмыс күндері 19:30-да хабар арнасында. Біздің мақсат, бізде кішігірім әдемі түсірілген промо ролик бар, көрерменге көрсетіп алайық, ары әңгімені жалғастырамыз. Ел ертеңі, халық қалауы, қорғансыздың көз жасы, көкейді сан сауал. Қайтпек керек? Біздің мақсат әділетті қоғам. Пафостың көкесі өз анонсы өзімді өткенде көріп жазып едім әлеуметшілігімді бір байвик киноларын жазып сияқты екенде жуырда отандық кинотеатрлардан деген сияқты. Енді мына бір ерекшелік формат айтып өту керек. Байқасаңыздар 4 жүргізуші тұр. Бұл енді бір сағат деп алу керек, біздің мақсат деп аталады. Соның бастапқы 10-15 минут бұл жаңалықтарға арнаймыз. Бұрын енді жарты сағат болса, біз барынша оны қысқартып 15 минут нағыз дәмді жерін сөлін береді дейді. Күннің негізгі жаңалықтары тұздық. Одан кейін эфирден маған сөз береді, ары қарай бір тақырыптағыдай болып соның аясында 40-45 минут талқылап өтеміз. Енді аға, біз мына садақ пен жебелерді бекер алып шыққан жоқпыз. Өзімді қарап отырмын. Мен жаңағы біздің мақсат деген сұрақтың өзінде біздің мақсат қандай деген жаңағы өзіңіз де анонсты айтып алдыңыз ғой, көп нүктемен бітіп тұрды. Біздің мақсат қандай? Мына бес жебені алып біртіндеп тұрып атып әр оғыңызбен мақсаттарды айқындап берсеңіз көрерменге де бізге де. Әлде біреуді елестетіп тұрып ату керек па? Қай жерден атамыз? Иә, сонымен сәл ауыстырайық. Аха, болды. Мінекей оғыңызбен жебеңіз. Жебеңіз ала қойыңыз. Мен қорамсаны өзім ұстап тұра берейін. Бала кезде ауылда атушы енді одан бері ұстап көрмеппіз, шын айту керек. Сонымен бүгін 19:30-да көрерменге жол тартатын алғашқы біздің мақсат жобасының шығарылымының жүргізушісі, авторы біздің мақсат не екенін айтады. Енді бірінші мақсат ол журналистиканың миссиясы толыққанды объективті ақпарат тарату, ел ең бірінші. Объективті ақпарат біріншісі. Объективті ақпарат деп айтайық. Бесеуін нақтылап айтайық, иә? Міне, менде бес жебе. Біріншісі объективті ақпарат. Ұят болғанда тигізе алмай қалып жүрмін. Құдай берген әпбәрекелді. Қызылға тиді, иә. Қызылға тиді, ортаға тиді. Маған қорықпай жақын тұра беруге болады екен. Екінші, бұл енді біздің билік өкілдерінің барынша бір мәселенің
tamırına toktoluğu deyikşi. Misal üçün, kımbaşılık takırında bilmeyimiz. Kancama kabar jasadık. Naqtı jawap turgun tabi öte kıyın. Aul şarbaşlık ministerine sorasan ol, ministerliğe jana, bäsekelesi korgoo агенттигине силтейди. Ол енді бір органға силтейді, ол әкімдікке силтейді. Ол сауда жаңа интеграция министрлігіне ара студияда кім жоқ? Сол күн әлі болып шығады ғой. Сонда нақты кім жауап? Біреу жауап беру керек қой. Сол өдеден шығуға тырысайық. Соңғы мәселе осы қант жайында болды. Министрлікке аударады, болмаса әкімдікке аударады өзіңіз айтқандай. Ақыр соңында экспорттаушылар, импорттаушылар ғана алып шықты ма? Шикізатты. Сонымен. Сонымен екінші мақсат. Не дейміз, барынша мәселенің тұтамына тоқталу ия бұл, себебіне тоқталу дейікші. Себебіне тоқталу, әр мәселенің тұтамына жетті. Оның көтері салғы олады, шешім жолдарыңыз деу, күліп себебіне. Ал екінші, мақсат осында екен. Сонда да, мен асыл. Бәрі келді. Әні. Бұл мәселеде де проблемаларыңыз болады әлі. Қарағы бар дейді. Қиындау болады. Шешілу болмайдау деген сияқтыға келіп. Саяды. Үшінші енді ашықтық дегенді. Үшінші ашықтық. Ашықтық. Ашықтық деген сөзді. Билік тарапынан. Билік тарапынан ашықтық, иә? Әрине, біз ашықтық сол жақтан күтеміз ғой. Ашықтық үшінен. Мүмкін бұл хабарға танылған бір стереотип бар. Әзіл шынарлас, сарказм арлас, хабарда өмір сүргің келеді деген секілді. Мүмкін осы стереотипті жою үшін де осындай дәл осындай мақсат керек шығар бізге. Керек. Садақ саған қарай шығады ау қазір жиі. Сәл артық. Жақсы. Опа! Мінекей. Мынау деген бар ғой. Белгі ғой мақсат аға. Бұл тағы бір көреміз ғой? Иә, тағы бір көреміз. Иә, міндетті түрде. Ашықтыққа жету оңай болмайды дегенді білдіреді ау дегенім ғой. Әрине, әрине. Енді өзіңіз біздің мақсат соған өз үлесін қосады. Міне, қараңыздар. Біріншісі емес, екіншісі реттің есесіне дәл ортасына тиді. Тоғыздыққа тура. Ал сонымен төртіншісі. Төртіншісі. Төртіншісі қандай болсын? Енді бізге қазір бар ғой. Керегі бұл ағартушылық, иә? Қаржылық сауаттылық, құқықтық сауаттылық дейміз. Мысалы үшін ауыл жерге барсаң да көп жастар білмейді бізде. Қандай бағдарламалар бар, иә? Ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы дамыту, қандай гранттар алуға болады? Әртүрлі бар ғой бағдарламалар. Білмеймін, мүмкін біз соны жеткізе алмай жатырмыз, сондықтан ағартушылық бағытын ұмытуға болмайды меніңше. Ол қазір әбді керек нәрсе бізге. Ағартушылық бағыт. Біздің мақсат ағартушылық. Иә. Оны да қосқан жөн шығар ішіне. Енді сонымен төртінші мақсат ағартушылық. Тура ортасына тиді. Тура ортасына тиді. Бұл расымен мәселелердің ең түбінде бір фундаменталды түрде алыну керек мәселе. Өте дұрыс айтып отырсыз. Осыдан ары қарай жаңағыда мәселелердің ар жағында. Енді біреу қалды ма? Иә, енді біреу. Бесінші мақсат. Біздің бесінші мақсат. Оян, ары кет. Енді бесінші мәселені біз толықтырайық. Біздің мақсат әділетті қоғам десек, осының ішінде барлығы сиятын сияқты, иә? Оның ішінде енді құқық қорғау жүйесі, сот жүйесі барлығы кіреді ғой. Мына білмеймін, кейде заң әділ сөйлесе, біз айтып жүрген мәселенің барлығы біразы күн тәртібінен түсіп қалар ма еді деп ойлаймын. Сондықтан әділетті қоғам орнасын, заң сөйлесін және сол заң әділ сөйлесін деп нысанаға тайықшы. Біздің мақсат заң әділ сөйлесін, әділетті қоғам. Сары, қызыл, көк, қара бәрін қамтуға тырыстық. Сізді аға ортаға келе қойыңыз. Бәрекелді. Біраз әлі жұмыс күтіп тұрғанын көрсетеді мынау. Бізде мақсат бар, мақсат айқындалды, енді соған жету қалды. Енді мақсат мырза, бүгін бағдарламаның алғашқы саны. Не жайында айтылады, қандай мәселелер көтеріледі? Жаңа айттым ғой, біз бұл күннің бір аптаның өзекті мәселелері болуы мүмкін. Бұл күнде кешке тікелей эфирге шығатын болғаннан кейін бүгін мына тақырып шығады деп айту өте қиын. Сен отырып болып кешкі 5-те өзгеріп кетуі мүмкін. Енді бүгін негізі жер мәселесіне біз дайындалғанбыз. Соны көтерейік. Бір жер мәселесі ол Қазақстан мақтанамыз ғой, әлемде біз 9-шы орын аламыз, жайылым жердің көлемі бойынша 5-ші орындамыз деп, бірақ ауылға барсаң жер жоқ. Парадокс па? Парадокс. Осы мәселені кішкене тарқатайық деп. Енді бірақ қарап отырсаңыздар, бүкіл қазір ақпарат құралдарында кешеден бері Қостанайда орын мәселесі. Қандай көмек беріліп жатыр. Енді
басы жаңа қазір осы болып тұр, күйіп тұрған. Сондықтан енді біз қазір осы тақырыпқа дайындаламыз. Мен білмеймін ғой енді. Құдай сақтасын, кешкі бесте не болып кететінін. Сондықтан енді барлық нәрсеге дайын болу керек. Енді аға, сіз әлеуметтік желінің белсенді қолданушысыз, дұрыс қой? Енді жаңа мына жерде біз көрсетіп қалдық. Түрлі андай әңгіме қоғамдық қорлардың бірі таратты. Облыс әкімінің резиденциясына жаратылатын ақша қаражат мынау орман шаруашылығына бөлінетін қаражаттан бірнеше есе көп деген. Сіз ол ақпаратты оқыдыңыз ба? Сол жайындағы ойыңыз? Мен шет жағасын оқып жатырмын, мен бұл жерде проблема көп. Айта берсек, кешеден бері ақтарып отырмыз ғой, әйтеу елдің елдігі, бірлік осындай да байқалады. Е, үкіметтің өзгеше күнде тастап жатыр. Қайырымдылық қорлары болсын, жан-жақтан волонтерлар, блогерлер, журналистер әйтеу қолдан келгенше жұмылып күшіміз бірлікте деп жатыр. Мен осындай да сыналады. Сондықтан енді қостанай бауырлардың басында күн туғанда бізде қарап қалмайтынымыз белгілі. Шама-шарқымыз жеткенше біз әрекет етіп жатырмыз. Бүгіне Астананың бір бұрышына жаңа склад алып, жан-жақтан қазір азық жинап жатырмыз. Бұйырса, бір-екі күн ішінде бізде осындай бір-екі жүк көлігін жіберуді мақсат етіп қойып отырмыз. Тамаша. Жақсы, біз де тағы да айта өтейік, хабар агенттігінің қызметкерлері бір күндік жалақысын аударды, иә. Мақсат аға да өзіңіз бастамашы болып отырсыз осындай гуманитарлық көмек көрсеткенге. Енді тағы да бір саяси тақырып қой ретінде, әлеуметтік тақырып ретінде мен де сізге сұрақ көпті, негізі солардың бір қалай бір ең дегендердің ішінде біреуін қойғым келеді. Өзіңіз білесіз, әлеуметтік желіде Елорда атауын бұрынғы атауын өзгертейік деген пікір. Және де, иә, бұл жердегі айта өту керек маңызды нәрсе, бұл жерде сіз өзіңіз қалай ойлайсыз жеке, және түрлі пікірлер айтып жатырғанын өзіңіз де білесіз, иә, жатқанын. Біреулер бір қоғам әлеуметтік желі белсендісі тіпті бетет, қазір қайтадан өзгеретін болса, сол ақшаны бұрын Елорданың атауы өзгергеніне себепші болған адамдар көтерсін дейді. Жаратылатын қаражатты қайтадан бұрын қайтадан өзіне сол қалтадан шықсын. Сол қалтадан, аха. Сол жайында сіз өзіңіз өз ойыңыз жеке. Енді бұрын қалтасына шығара қою қиын ғой. Енді мен былай енді ресми түрде өзгергенмен күнделікті өмірде біз бәрі бастан деп айтып жүрдік, иә. Менің ішкі принципім, ішкі қарсылығым шығар. Қандай эфир өткізбейді осы уақытқа дейін, тіпті осы Астана қаласының әкімі келіп қатысты қалай сұхбаттарға. Бірақ мен Нұрсұлтан деген сөзді мүлдем қолданып көрмеппін осы уақытқа. Астана, Елорда деп қолданып жүрдім. Сондықтан енді мен позициям белгілі басқала деген сияқты. Басқала деп тұрғындардың басым бөлігі сондай секілді. Сондай секілді енді бұл жерде енді бірден қабылданды. Бұл халықтың пікірін көп ешкім ескере қойған жоқ. Сондықтан көп сол Астана атауын қалай жазуын үйреніп қалдық. Айтқан дұрыс. Тағы бір дүние соңғы уақытта жиі талқыланып жатқан, сіздің пікіріңізді білгім келіп тұр. Жаңа партиялар жайында. Қазір партиялар өте көп. Енді Қазақстан халық конгресі бар, Жанашыр, Байтақ, Ел тірегі деген секілді, Мұхтар Тайжанның жер қорғаны деген секілді, жалпы саяси өмірде өзінің орны бар ел адамдарын құрып жатқанын енді түсінуге болатын шығар. Бірақ соңғы кезде Бейбіт Әлібеков секілді блогер Динара Саджан әйелдерге ғана арнап деген секілді партияларды ашып жатыр. Өзіңіздің пікіріңіз жалпы? Жоқ, ол популизм емес пе қазір? Жоқ, популизм болсын болмасын партиялардың көбейгені жақсы. Бұл нені білдіреді? Біздің азамат қоғамның енді оянып келе жатқанын көрсетеді. Әртүрлі бағытта экология болсын, әр мәселе көтеріп жеке-жеке партиялар болу керек. Е, тіркеуде қазір жеңілдеп жатыр. Содан енді ол деградация ғой, ешкім партия құрамын десе, құралмаса да өндеу тастамаса, сондықтан азаматтар жиналып жатқаны ол дұрыс. Парламентте бірнеше партия отыру керек. Сол күнде бәсекелестік болады. Сол кезде бәсекелестік болады. Бәрекелді. Расымен мына тура сіз айтып жатқан сөздердің барлығы біздің бағдарламаның атауына өте сай сияқты. Расымен оянатын, оятатын тақырыптар. Сізге мақсат аға, өз мақсаттарыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Бізде енді осы арнада бірге жұмыс істегендіктен біздің мақсат расымен де осы жаңа 5 мақсат айтылып өтті, соған бірге жетейік. Құрметті көрермен, бүгіннен бастап хабар арнасында жаңа жоба 19:30-да біздің мақсат. Рахмет. Мен қысқаша айтқым келеді енді. Айта қойыңыз. Таң атпай тұру оңай емес қой. Иә. Оның үстіне ұжым таң атпай жинап, қонақтарды ұйқыстан тұрғызып, шақырып, толыққанды эфир көрерменге тартып өту бұл оңай шаруа емес. Сондықтан сіздерге береке тілеймін. Рахмет. Болғасын түсініп отырып жүрсіз. Рахмет. Айтты-ау. Бізде сіздер біреу бар екен ғой.